Ата кәсіпті жалғастырып келе жатқан Нұржамал Бақытова бастапқыда ісін 5-6 биеден бастаған. Қазір 200 жылқысы бар. Күніне 300 литрге дейін қымыз өндіреді. Қымыз өндіру орнымыздың 50% механизм болғанмен 50% қолмен жасалынады. Сондықтан біз болашақта жоспарымызда бар толық 100% автоматизацияландыру және модернизациялау цехымызды және ауламызды үлкен кәсіпорын айналдыру. Қазір биелер жайлауда. Сауыншылар 5 мезгіл арнайы аппаратпен сауып алады. Ол арнайы ысталған күбілерде пісіліп, кешке дейін жиналған қымыз өндіріске жіберіледі. Келіп күбіні қосамын, пісемін. Түнгі сағат 11-12 шейін пісіледі. Сөндіріп бетін жауып кетемін. Дәмін көріп, толық дайын болғанда охладитель қоямын. Жеке кәсіпкер ісін дамыту үшін мемлекеттің қолдауымен 38 миллион теңге несие рәсімдеп 129 басшылық алған. Агрокәсіпкердің өнімі әзірге ішкі нарықта саудаланып жатыр. Ендігі жоспар қымызды шетелге экспорттау. Бұл үшін жылқыны 2000 басқа дейін көбейтпек. Бізде көптеген бағдарламалар бар. Ол бағдарлама біріншіден кендала деп аталады. Көктемгі егіс жайылым жұмыстары үшін арналған. Екіншіден агробизнес деген бағдарлама. Бұл ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге несие серіктестіктеріне техника алу үшін және мынау мал басын көбейту үшін қаржыландыратын бағдарлама болып табылады. Үшінші бағдарлама ол іскер деген бағдарлама. Осы ауылдағы адамдарды тиімді 6%-пен қаржыландыру. Аграрлық несие корпорациясы ауыл шаруашылық тауар өндірушілерін жеңілдетілген шарттармен қаржыландырады. Биылғы жартыжылдықта 182,5 миллиард теңгенің несиесі шаруаларға берілді. Аграрлық несие корпорациясынан қаржы алып шаруасын дөңгелетіп отырғандардың бірі жамбылдық кәсіпкер Нариман Мәуленов. Табыс шаруа қожалығы 2 жыл бұрын 5%-мен 165 миллион теңге несие рәсімдеген. Оған 3000 бас қой және шаруашылыққа қажетті техника сатып алған. Қазір қора жайын жаңартып, ауыл азаматтарын жұмыспен қамтып отыр. Мал саны 7000-нан асыпты. 2020 жылы агрокредит корпорациядан 165 миллион кредит алдық. Оның 150 миллион асыл тұқымды, мынау Ордабас ауданынан асыл тұқымды мал алып келдік. 15 миллионы біз техника алдық. Тиімді несиенің арқасында шаруа тірлігін тіктеді. Ендігі мақсаты қой санын 10,000-нан асыру. Ол үшін қосымша бірнеше қоражай салып, инфрақұрылым жүргізбек. Мал бордақылайтын алаң ашып, ет бағытын қолға алуды көздеп отыр. Сол арқылы шетелге қой етін экспорттауға ниетті. Осы мақсатта келер жылы корпорациядан тағы 500 миллион теңге несие алмақ. 23-24 жылдары әлі 17 базында құмнан 13 фазында ма сондай даладан соғуымыз керек. Сондай жоспарымыз да бар енді. Келесі жылы Құдай алламандың берсе сол 500 миллиондай кредит алсақ қой деген планымыз да бар. Корпорацияның Жамбыл облысындағы филиалы 2011 жылдан бері жұмыс істейді. Осы аралықта ауыл шаруашылығын қаржыландыру аясында 50 миллиард теңгеге жуық инвестиция тартылған. Биыл шаруаларды қолдауға 15 миллиард теңгеден аса қаржы бөлініп, 780 қожалық несие алды. Основной целью нашей компании. Біздің компанияның мақсаты отандық ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге қолжетімді арзан несие беру. Осының арқасында жаңа кәсіпорындар пайда болды, жаңа жұмыс орындары ашылды. Ауыл шаруашылығының білікті мамандары ауылға оралып, инфрақұрылымның дамуы да байқалып келеді. Кепілзаты жоқ шаруаларға да қолайлы жағдай жасалған. Енді кез келген шаруа иесі несиеге сатып алған техникасы мен малын кепілге қоя алады. Компания оны 70%-ға дейін бағалайды. Сондықтан кәсіп бастап немесе ісін әрі қарай кеңейтем деген азаматтарға барлық мүмкіндік қарастырылған.